Oyok günne okton baranar masta. Orto turu duyduga. Kihi karabulan. Torgo kiyok burunu unarı tarı. Törür oğunu tölkülörü. Yüzgür sühünü kürüleri. Jonun sergetin atın suulun ürdeteri. Yüzken törenerdeği. Ol ürdük analın töhötün tolordu. Tugu turulasta. Kaydak tuğ olordu. Тыллыма нәһилеге. Бу кырыкы нәһилектен тахсыбыттара сахабыт серин тарбакка баттанар чулуу олаттара. Меценат Никифоров Гавриил Васильевич Маньяттак, кыгыл партизан Петров Георгий Осипович Калласкуола, бедон государственный политический деятель Борисов Семен Захарович, баз колағынан кең сурағарбыт Иван Степанов онна да атыттар. Оттон бүгінгі кен геройгар қабаннақ лоғылыр бұд, мөккөрін мөккіспет, бәйтін кығынан санатын, идеятын туруласпыт, сақаттан бастықы академик, андойдуға білебет ученый, Сахала Маносова Владимир Петрович Ларионов болар. Кені 1930 сыллаққа олыны 10 күнігер айылғаттан мындыр өйдөк, жаны сергете олы субастыр, біліңе дылы истеңнік ихирақтық ақтар, сақа үтөкен ылғар балбара 10 бөтір Ларионовтарға 16 соғынан күн серін көрбіті. Илейлергер соғдықту тұтан қалбы тоғылырын Володяны, кенелер атақты кейпет ақтыры. Төттөрүтін олыққо ұраты жоғырдақ, Өріғаттартан жағайбат жүккөрдәқ бола улатаргар кығымыттара. Өріққа аға сәттәқ сайдам оларын қаян да өреттерін тәйерге бұхарымыттара. Володя өренен тоқта жақайын баралар әті. Кенілер оғыты оғы бүттен, кеніне таранмақ баттар, бейіркен етелер әті. Оскола өренен бараттанлар, түнгіні өрен біті. Оны Kahan emel bağırata bildirmete türdülen kellana mağata emelir kıraçıp çıkardak kasar bolar ete toğ bayan toğ türdülen emilen öğreni en kuruk tuygunu öğreni yaktakın diyen en ağan attan kolkor istakana buha bastın bulçita en tuygunu öğreni yaktakın kurduk bu bastakın diyete. Jeti kurduk Володя Ларионов тылыма сетте классағыз колатын қайғал сұрғынан бүтерен Елі қағатыттан тілігіен интернатқа лорыныры салғы мая орта сколатығыр өреміті. Қырачан олчаңа бәйіні бәй жағанар олған кеғылығы сағаламмыта. Бұл сылжан елі қағатын, жетін сылағын ақтан, дойдытуғар тардыған, қара ломтықы бадыраннақ солынан ардағы ардақ дебәкке, кығынын тымныттан чағайбаққа, сүрбе километрдақ сері төхілі қарайданан сатылабыта. Туғы санабыта болой. Осколаға үйренер кемігер үйрағынан әрәулі хүббәкке бастың апшейсенник бұғытынан әме білі біті. Ол күрдік әлеккей, әйіғаз, бараларын күтті бір тылы бұла құсар, саңаға үчігейге тарды ғылақ, спортсмен олу таба көрін комсомол секретәрінен талбыттара. Қылағын салаятчытынан пединститут математика, физика салатын саңа бітерін кәлбет Николай Терентьевич Алексеев анамыда. Кенеке бұ кластан ағыз учуынай тақсыбыта. Олыртын самай бастыңнара Володя Ларионов. Бұл иккеғыл ұстата кені бар біргенеті барадыр бескері беремізді. Осколыны болдаған олдық кығыл көмеспедәлінен бітірбеті. Мен маңнағы Выпускником боларым бұғыттан маңнайкі медалиен Ларионов Владимир Петрович болар.
Oskola yürünahiten, utan hamay baktın yürünahçım, baktın aktiviyum. Ete, baktın sportsmenim. Kanayırdık ete, velosipedinden yüksün jarıktan arada, yüksün velosipedka. Arıyorsun, oskola çiğen, velosipedka. Baktık, komisyürete. Жети курдук тыгынчы 956 сыллааққа Мая Артос колатын. Историятыгар Володя Ларионов 2 кыгыл көміс металинен битербите. Ол сағына быраз учутал иделері үрдүктүк сыналаналлара. Ол серинен еле қағата Володяны учутал оңырыр бағалақтыра. Тирибиян алталлааққа осколаны битербите, осколаны битерергер иете алтауын аға састаата. Ағата болла хәттуын хәттеләқ кілжағасынмыр. Оны манна бейті бұл Жокускайға үйренді кейрен бағар бұта. Оны учуталлара сөбеләнлер Москва бағымын атынан үшейшіға үйіппіттірі. Бұл үйіталларын аттын оңырда мақын олы отарсы батақтыры. Жеңінен бұл кеңілерге қосын бұйыр. Хәттуынларыттан таққаныр әлжанлар. Ол 5-6 ғыл үйренен кәлерегер. Кайдаты ерлері білдібәт болан баран оғынжарда мақын. Бүгін мүтіне әріттақпытына оғылғыт үліғіп болан кәлерге тияқ бүттен әріған алақ үйраққа үйіппіттірі. Отчытағы үйел туқтары кәліяқтей бір нақтан қырақы жеттен ордығы бас білбетақ жон боллақтыра. Ол да болар сана күйе, сүрек бағата барыны бары көйер. Отчыттан біліңе дерек ен тұттар оларын ламтықалар бүтін дәребіненен үйреттер біттірі. Кем тугу кыгынарынан күйіс көмі сүбе ама болбыттара. Володя сетегейлеріттен тәңе өрселдері, астыналлара. Олу дойдутун жонун сергетін үтіе саната кынаттыра. Onun әппетіне сейетінен кені иннеки деке жылыхара. Отчытағы ламптука қолқоғын председателя Михаил Дмитриевич Петров Володяны Жокускай коракка бейте сейтен келдерін, олық кең артығар үктеннер біте. Жокускайга да ағияқтық сылжыбытты олчаны, дойдугыт дебер сүрағар Москваға тиен, аң дойдуға тие сұрағар бұт профессордарға ұхуйыллан, ара сомук сайдыла ғачатын кытта алтыған, кин қорат билини көрүүнү берер, бары мистелергер сылжан, спордунан жарықтанан, 5 сылы жүккөрді құлаға атарбыта. Приес отугу усулубияға самай надалақ сварка салатыгар специалист болан 1962 сыллаққа Бауман атынан өрдүкү техническое училищені кыгыл дипломнан битерен дойдутугар төннү бите. Оны студенті хиден мамата олақ себерікті хиден әті оғытын сүруын, оны сыдлы, нар сыдлы хидереті оны кеме хабарсығар көрдерін ұттын кепсер иделі ағата сонуны. Оны бір хайын көйен кәлбетаға отын құруп келерге барырға прайе сол хағаны ұраған болла де. Onun tutar eterek hidden baran, çornay mora baran sıyam mutete. Onu çornay morattan tebile plasması ve plastinkalar bağlar battı. Olanlıkta inede ağatır anan suruyan üpbitete. Onun cederevine kasılga paçupon barda olanı keriye hidden ağaktaran ister etibit. Москваттан келет наукалар академияларын сахасерина филиалын, массыналар, онна конструкциялар, тымныны толуюнтуоларын ченчиер білігір лабаранынан кирбите. Жабу кемтенила үлі үйігер түспіте. Дойду бір иделяғы чуынайдары бірге өлі атақтарына наука күйіске сығарьярын өйдір, әдер специалист, өссі 1960 сыллаққа Украинатағы Патон атынан электросваркаға институтын кітті сибәхе олықтабыта. Онтоныла дойду урулу хайысқалақ бары научный терілдерін кітті үксі сибәхе тұтуған күн батчағадылы бірге үлелен келбіте. Наука үрдігі чіпчаларын сетіспіте. Кені кандидатскай, оны докторскай диссертацияларын Патон атынан институтка чағыл қайдық көміскәбіте. Владимир Петрович Чинчиятчы, специалист боларгар, Сүнкен сабыдылы академик Борис Евгеньевич Патонның орбыта. Оттан төрәбіт дойдутугар бейтен учуталынан, ухуятчытынан, кені академик
Николай Васильевич Черскейи үрдүктүк тутан аттыра. 1906 сыллаққа научная академия филиалын тымныны тулуйынтуға отделын егер сварка лабораториятын терген бейті салайбыта. Онтон 1907 сыллаққа Черскей көғіләхінінен технический қайысқалақ самай құтугу академический характердақ научный ченчер тәрілтені. Ыссырыс наукатын академиятын, Свирдағы отделениятын, құтугу сер физико-технический проблемаларын институтын тәрібіттері. Седақтеріктағы институт бүтін андайдуға білі біті. Андайдутағы конференциялар, симпозиумнар тәрілер түгілгелерінен болбыта. Владимир Петрович бастан директоры солбиятчынан, онтон директорынан үлелен, институт мандық тағымға тақсытығар әрчімін, білейтін, көрійтін, барытын анабыта. Дойду ұғылчылақ ученайдара академик Ларионовы үрдіктік сыналарыттыра. Владимир Петрович максыналар инженерный конструкцияларын, қая промышленнағын техникатын тұту, энергетика объекттарын тымныны тұлуюларын қатчияр, сүнкен проблемаларын ченчиігі, бейге кәммет бөдің ученайынан ағыллығыта. Владимир Петрович является человеком, труды которых всегда были направлены на практику. Вот. Но это с внешней стороны. На самом деле эти труды имели огромное теоретическое значение. Эти труды касаются теоретических проблем устойчивости материалов, в частности металлоконструкций и сварных швов и так далее в условиях низких температур. Вот когда начали в Южной Якутии использовать большегрузные автомобили, может, грузоподъемности 100 и более тонн, многие части их стали ломаться. И вот группа Владимира Петровича, его лаборатория Руслана Спиридоновича Григорьева как раз оказались ко времени на месте их работы. И они очень быстро обнаружили те дефекты, которые имелись в этой зарубежной технике. Я думаю, что эта работа имеет значение не только для Якутии, потому что по этим результатам этих работ на сотни тысяч долларов наши получили компенсацию, запчасти и так далее. Но главное, наверное, заключается в том, что в мировой науке вот эти работы имели огромное техническое значение, потому что не было такого опыта, чтобы техника работала в таких условиях, как у нас в Якутске. Владимир Петрович Ларионов ченчиелерин түміктері Уралмаш, Белаз, Ежворскай завод, Крастяшмаш күрдік Урукку союз тағымнақ массының ұрыр беден құлбауқтарғар. Оны тағынан Якут уголь, Якут золото, Якут строй, Якут алмаз, Якут Газпром, Северо-Восток химмонтаж производственный құлбауқтарға тұғаналы біттара. Кені Салайар института Европа, Азия араз дойдоларын күтті кен үріттәқ себәхеті тұспыта. Маны тағынан алмастақ дойдуға алмаз кырылыр заводтары, алмаз промышленнағын сайынлары, бұл білімні біреме ердебеледен санаттан Владимир Петрович Ларионов 10 сыл анара өрттігір бастақынан сыл көтіғын олыққы келдерін 1991 сыллаққа тұймада дайман акционерный компания тәрелілен білеген сақа сірін алмаға ан дойдуға білінні. 1916 сыллаққа Владимир Петрович Ларионовқа бөден кәмейдақ конструкциялары хердиге саңа технологияны айын производства келлериге үтөлерін ехін СССР министрдерін себетін государственной береметі анамныта. 1916 сыллаққа кенеқа саха СССР наукаларын үтөләқ деятелі бочотта хат иңерілі біті. Ученый 1909 сыллаққа СССР научный академияларын член-корреспондентінен 1909 сыллаққа андойдутағы онна Россия инженерный академияларын жеңнәқ члені академиктара болбыта. Ларионов Владимир Петрович 300-тен тақса научный үлелер, олигер 17 монография автора. Кені үйренәтчілерін ортолыргар 10 доктор,
онна отуттан тақса наука кандидаттара баллар. С Владимиром Петровичем Ларионовым мне довелось работать больше 40 лет. Мы начинали совсем молодыми людьми, лаборантами в лаборатории Юрия Георгиевича Шафера, известного в последующем ученого. Когда он начинал свою научную жизнь, то у него рядом находилось 2-3 единомышленника. А сегодня он от нас уходит уже как глава крупной научной школы. Большое количество кандидатов, докторов наук, ученых, которых он подготовил, это все его ученики. Надо что сказать, что Владимир Петрович обладал исключительно ярким характером, исключительно широкими интересами. Круг его интереса был необычайно большой. И в каждой из областей, где он прикасался к тому или другому делу, он всегда получал прекрасные результаты. Он возглавлял большое количество различного рода объединений людей, которые по профессиональным ли интересам или по каким-то интересам, не связанным с профессиональной деятельностью, везде Владимир Петрович был ярким человеком. Конечно, наука наша пострадала очень сильно, все сообщество переживает этот неожиданный для всех нас такой удар, но у него большая школа, и эта школа сможет, мы все уверены в этом, она сможет воплотить все его замыслы. Владимир Петрович для всех нас был не только учителем с большой буквы, но и другом. И всегда своими советами пытался показать, каким образом можно делать науку, руководить молодыми. Вот председателем, когда я был Якутского совета молодых ученых Якутского научного центра, он именно инициировал его создание после застоя, после перестройки. И когда мы его создали, был намечен план работы, создан устав, и этот совет начал функционировать наконец. И вот сейчас уже принимаются конкретные решения, и молодые вовлечены в науку в гораздо большей степени, чем это было до перестройки. Но вообще хотелось бы, чтобы вот те идеи, которые он вложил в нас, которые он пестовал у нас, в своих учениках, они не умерли, в конце концов, не умерли, а остались. Поэтому нужно создать, я думаю, фонд идей и вообще фонд имени Владимира Петровича Ларионова, который бы потом действовал и позволял развиваться молодым. Вот. А вообще, конечно, он был для меня почти что отцом. Владимир Петрович был очень чистым и светлым человеком, человеком с большой буквы. Самое главное его качество – это было умение слушать, умение все анализировать, умение давать советы, умение прощать, умение понимать всех людей, умение быть доступным для всех. Было очень много народу, которые приходили к нему со всей республики, со всякими своими бедами, начиная устроить больницу, с каким-нибудь проектом, с глобальным проектом. Со всеми ними он разговаривал как с равными. У него не было чванства, это был настоящим великим человеком. Его сравнивают с якутским Ломоносовым. Владимир Петрович Егердиге Национальный комитет члены, докторской диссертациялары комиссиясыне комитет члены, Советин председателя. Хотугу материалы үйретиге онна фундаментальные чинчиелер, Россиятағы фондаларын технологияларгар сүрін научная школа төрүттәчті, онна салаятчыта. Кини сахасирин наукатын Америкаға, Германияға, Канадаға, Кытайға, Японияға,
Кореяға, Чехияға, Словакияға, скандинавскай дойдуларға өрөті харбыта. Дойду наукатын сайыннарыға ұғылчылақ өтөлерін, онна өте түміктәқ научный терьер үлетінеген Ларионов Владимир Петрович Бачот знага народтар доғырды ғулыра. Аға дойдуға өтөлерін еген орденларынан, әлбәқ медалларынан мағарадаламыта. Владимир Петрович түхіда ученый түбіктәқ лоғынан олырдыр. Народун культуратын, искусстватын, серин томын өрдіктік тұтар. Дереңнік білер дегіттер сайдылақ патриот болан. Бәйтен түрөбіт дойдутун лантукатын кытта сибәхін қағанды бұспатаға. Кенелер әрелерін честяқтық толыр бұта. Мен дойду бұттан ұрдық дойду қанна да соқ, ден чуғыз жонығар мелже әтірі. Владимир Петрович түрәбіт түлбәтегер икки тәстәқ тас ұсколаны тұттар бұта. Әлбақтар әдәмік солын оңыттыр бұта. Жоғын-жонын аттарын үйететен кенеге тахаттар бұта. Лантықалар оларын сетегелерінен кен тұттуқтарын тұтты бұттыра. Ол күрдік Ларионов атынан кен улысына атта бұттыра. Осколаға сылын ақсын Ларионовскай декаданы еттіптіра. Музейға кені сетегейтін кәпсер стенді тұрорылы бұта. Владимир Петрович тыллыман хелеген бачоттах гражданина. Луга онна тыллымалар беге бары улханны катыктыр сүгүрө кебет Владимир Петрович болар. Кини наука әйгетер чаман үрдік чыпчалары сетеспит. Сақана андайды өйдәк мудрай жан тахымар тахар бүткен туттар биттейділақ бұд. Кто есть, кто в России ден был Кембридж коротко хетта государство тахар бүткені кетавар. Манна Россияттан биехен бөдөн ученыйдар килбиттер. Ол егер Владимир Петрович Ларионов ба. Манна бу кини көйета хотута өскөтін атын жоны гытты тәңнир боллаққа. Кинені бу келен, манна келен битер қолыбыр бу. Манны көрді кини улахан сөді үлелері толар бұт ден. Бехете бит, кинеге бит, кығыл көміс кинеге ден атта бу көмістен краскала оқсайна. Декада балғайнетінен осколоватер Демник Володя Ларионов олықта опыт. Бұйыл аспыт сылға олыбыр манна 12 оға кирбет болған, бұйыл 100 оға кирбеті. Бұлырын март айға кеске қағыттар сайды бұттыры. Онда бұй хекі осколаға тығар Демник Володя Ларионов үлелдеребет, оның республика Тахарамыз беге академиктер галереялары дені олықтуғын денілер. Мана кәскілсен тақсайды бұттыра, кіргіттар Муса Гаврилова галереяты денге кирелдер, бұйке күскі кирен сұралдар. Онна олаттар болағына, бұтты бол Володя Ларионов галереятығар кирен сұралдар. Қыллата галерея бұты бұл академиктер галереялары кем кирейден маңыз. Жағылхай выпускниктарынан ламтука, мая осколалара, бүтін саха тире әрі болбаққа, кені 5 сылыстата түйгінні көремет Москватағы Бауман атынан өрдігі техническай училищетін кен тұттутынан болбыта. Тулпалев, Королев күрдік дойду біллилях жанын серге портретнай галереяға келдерілі біті. Neyse, uçanı bolarga terabit ki, uçanı bolarga terabit ki. Antı hıraqtar eterler, kini historik bolar tuğun olat. Men hanı kini historik bolar. Kini ti Başarin, Georgi Paş Başarin, Fedor Grigorevich Safronov kudik bir tohek gaturu ete. Bir uran gaturu ete. Kini huriyatçı bollar. Te amaçı kini kurastıraf. Elle, o malan kudik emetti bu hanattan ete. Nihana lomtokolaqtaqtara dinlik keni tereten itan tabıt posta taqta bir saha istorik saha not istotura dutten be ipikpit ayakpit biga bint bir tutu terevete Volodya Larionov
мен ана аралы тоқ улахан тулу ватақ те варта олоқтақ эти. Владимир Петрович беден ученый болбакка, чағылхай общественник быхытынан біленеллер. Ол күрдік комсомольской, партийный, профсоюзный салаятчы. Кені СССР үрдікі Советін народный депутатынан выбордана сылжан, беги республика бітін, Дальний Востоктағы региону, онна Сибири сайыннарыға улахан сабыдылы оңыр бұта. Болгурыбат саналақ, жылырға айыннақ наука бүгірілі хеті, науканы периятчы бұғытынан андайдуға әме білі біті. Ол күрдік кені андайдудағы үз конференция периятчытынан бол бұта. 1999 сыллаққа кені көғіләхінінен трубопроводы природного газа Северо-Восточной Азии, многостороннее сотрудничество ден бәйіз андайдутағы конференция. 2 сыллаққа Евразийский симпозиум по проблемам прочности материалов и машин для регионов холодного климата бастықы симпозиума. Россия онна краныса тағынағы ученайдар ортолыргар улахан интереги вескетпіті. Мне кажется, что Владимир Петрович, вот самый последний, я хочу даже последний день перепил, день отъезда, я его встретил, ну вот разговорились, он поехал, так сказать, в Пекин, а дальше в Шанхай для участия в работе ассоциации ученых, инженеров, работающих в области трубопроводов. А это имеет для нашей республики огромное значение, потому что мы знаем, что нефтегазовая область, так же, как и алмазодобывающие, становится второй бюджетообразующей компанией. И Владимир Петрович должны были избрать как раз председателем той ассоциации, которую он создавал вместе с коллегами из Японии, Китая и Южной Кореи. И эта поездка, последняя, тоже была связана с интересами нашей республики. Поэтому я должен подчеркнуть, что мы потеряли не только великого ученого, инженера, но и человека, который всю свою душу, все свои силы дал на то, чтобы развивать наше народное хозяйство, наши прикладные исследования. 4 марта Новосибирский копит, он был на Шанхайге, были только азиатский Тихоокеанский форум по трубопроводам день улахан международной конференция бараниспите. Вот он Шанхайге, Пекиннен Шанхайге тияқтағы дейбіз, оны 5 қонық Шанхайге тияқтағы. Онтан келемет Пекиннеме 5 қонық бары Новосибирскіге түрнияқтағы дейбіз. Вот оны барадығыр, оттан настроение теңін нағачу еді. Туақ кенене боланы олан тағыл уже хұрыбыттара, ол форумға форум президентнен 4 жыл болып, ол туақтара президенттері, председателері олар ер. Онын бұғыға боланы ол туақ Ларионов тарылдақтағы. В общем, он форум президенттен тарылда барын іспіті. Он тиен барын мейін оны переводчицатын манна қағын, жөтелер манна қағын, оларын отын Андрей Назаровтың бей әржінлер барамыз дағыз бұтын ұлақ бұт, оны Новосибирскай табарыстары көрсектақтарды, табарыстар көрсе манна ағылдым дем бар бұттара. Бір бұты Андрейдің, оны хүбетші минеті балын барын Андрей келден ауыттын. Ему бұлуға дебетер ол үйрен дебетім. Олығы марғыға дұғам бары қамсағынан ұян сүрағынан ұлыныр. Бәйті ұстық, түбіктәқ үліне қарәрі мәлжімін сетихәл бәр көхәнір. Көк бар әрінер, құруқ өйіп, әрчімір біт өрікіл біт түгенмен да, оста соя да түйәрбен әндер бәкке білер. Күйіспер күйселер істің хирек сығанна күнді доғыру тапталлақ кәлгені Люсен. Оскола састан өскәбі, бастапы түңір таптал олыққа кейдері. Араға
кепсәдір. Оттон Люсен бейікки олықпұт ұсталар тұратығар бір кері. Кергені мехіға жастар үрді каналын кәқтібәт тұқты. Владимир Петрович Люция Спиридоновналын бирге лорбуттарын тухары. Хаханда колун тутар 16 күнін, кергенін түрәбіт күнін сибәкки бәліқтәбәккәрі көтіппәт болара. Ақтан бігі бұл бағайын бәсегер бігі бірге отан олар бұл бүттерден ғылын тоқбыта. Onun bu türden hıl ağası bir kalıp tübüt, onu bihen 4 yıl tanıladı, olatı bihen yıl. Bilsiyen otan jugas sıdyan olak birge, olatın birge üleyip olan birge kıdcan olak araksız bakka. Besteni gün verdiler. Очень много можно, конечно, говорить, да, вот о папе, но мне кажется, что вот ни у одного человека, наверное, вот, хотя многих я знаю, у кого есть родители, у кого есть бабушки и дедушки, но такого, как моего папы, конечно, человека я еще в своей жизни не встречала. Потому что наша жизнь, она всегда была праздником. Вообще с детства, да, вот с папой, конечно, связаны, наверное, все самые лучшие моменты. Я вот все время говорю, что, наверное, когда его не стало, что как бы не стало человека, который больше всех, сильнее всех меня любил. В те годы еще, когда мне там 10-12, он бегал на зеленый луг и приносил не цветы вот живые, как люди, а рвал веточки там живые мне и маме. То есть вот он умел делать, конечно, вот был очень внимательным. Вот сколько на работе люди, да, вот все вот рассказывают. Никого он не забывал. Но как он любил эту ламтуку, как его друзья смеялись, Алексей Александрович Тамтосов, Кюлер, это всегда. Для Володи, если человек МВТУ имени Баумана закончил или ламтукинец, тогда он для них все. Что это только великие люди могут. Владимир Петрович бихеха сақал омугар Георгий Прокоевич басарын кәннеттен. Самай улақан олычылақ жанар бұтыттан бидестерін сөтерді біт онына беге қомайық бұтен кінні кітті тәңі тұрарар
Кине сол биярке суақтен малтачет яқпын бағырамын. Онна ұтан өтерінен анна кея көштігіде де болу. Онна ұтан кине күрдік маннак түрен өскен хақаға өске лебіті сақан ұротын жола сақан ұротын достоинствотын өрекөте ғар сақан ұротын қанық бары интеллигентный кейтін қанатын бұғыр көтер. Бұғатын аға яқчандартан бітістірі. Оның некетін дағаны бейкініне тыңлақ бұт тоқыры. Үлді хам яқпыт, хөл яқпыт. Онына иннекетін бейға кіне қолғыр бола тұруға. Онықтан мен анақпар кей қайдақта тұғынан дағаны сол болдыбат дағылыған варқан сүтік бейға. Тус бейбетіген дағаны орнаттан бейбет бей сақанар отылар. Как-то получилось, что моя жена, родители моей жены, они рассолоды вот, тулыминского наследия. И вот 2 года назад он повез Любовь Федоровну и показал, где вот Ломтка, где родители, показал Аллас, где он вырос. И сказал, вот видишь, Люба, вот здесь лежат мои предки. И вот мое место будет тут, и засмеялся. Но Люба сказал, ну как ты мог, Володя, так говорить такие вещи, что говорит, мы все смертные. Придет день, я буду рядом со своим родителем. Вот. Ну и мне кажется, что он не только тогда говорил, видимо, у меня было убеждение, что он должен быть похоронен на родной земле. Но это тоже говорит о том, что он был слишком земной человек. И таких людей вот среди нас мало. Но их и не может быть много. Это был человек штучного воспроизводства, какого-то его божественного такого происхождения. Ну, штучный, это был экземпляр. Как у нас любят говорить, эксклюзив там, да. Вот это был человек, который эксклюзивный был, вот Саха, эксклюзивный был ученый, эксклюзивный был организатор науки. А так вот мы, его друзья, очень переживаем, что его нет с нами. И о нем еще долго будут вспоминать. И долго будут помнить. Көтөр курдук, түннүгүнен элескинан, көтөн ахыр көтөр курдук, өйдүрбөккө элескинар. Кайдактаакта ытаылла өдөргүттен коппаккын. Коппакка мин да халын, ханны кере артакка. Үйем улагым алыгар бир матрос этиммин. Олагым 8 жыл хатыгар жоннун теңге эппеттири. О соқ, мигин, соқты соға, олы қала бұқатын. Өлбіт бір матрогу, сол бұйы, әдер, атын. Онна өссі бейсайда, үйе үрдік солынан селлер бәқти қоярды, олықтықсын аянай. Мен білебін, иккістен, бұ сірге түнні бәттің. Олар әрі, істір кістен, өлім соға денебін. Үлі аяр обыраға, үліхеттен өрі әдер, ол дәхін қоталаға, өлбіттірі үлелер. Өлім соға күрақ жаннын, өрілі бүтілі бәр. Үлем әдер, үлем сонын, өлбіт сүппет, дүмгер.